Мен дәстүрлі әнші болсам да, осы жобада мен өзімді жан-жақта көрсетіп, міне тікелей эфирге дейін жеттім. Үйде! Үйде! Ерует мартан сауылдаған. Құрмет таңдаудан өткеннен кейін мен өзіме сенімдірек бола бастадым. Бұл жобада мен өзімді сахнада еркін ұстауды үйрендім. Сонымен қатар даусым қаттырақ шыға бастады. Жекпе-жекте мен әнімді лайықты айтып шықтым деп ойлаймын. Дәстүрлі бағытта ғана емес, және де эстрада бағытында жақсы ән айтылатынды көрсеттім. Келесі кезеңдерде де көрермендерді әлі де басқа қырлармен таң қалдыра алатын ол Елігай деп ойлаймын. Елігай Сәменбек тікелей эфирге жолдама алды. Мен таңдағанда таң қалдым, және де өте қуанышты болдым. Тікелей эфирге өткеніме мен өте бақыттымын. Біздің бестікте мен Айгерімді қарсылас ретінде көремін. Елігай сезіммен айтылған, жүрекпен айтатындығын маған өте қатты ұнайды. Өз жасына қарамастан диапазоны өте кең. Елігай басқа қатысушылардан ерекше. Дәстүрлі ән өнерін өте жақсы айтылады. Сахнада өнер көрсету өте мықты. Тікелей эфирден өту маған өте маңызды. Өйткені осы жобаға мен жеңу үшін келдім. Менің даусым Қазақстанның алтын даусы. Құрметті көрермендер, сіздер маған дауыс бересіздер деп ойлаймын. Өйткені бұл жобаға мен сияқты дәстүрлі әнші керек деп ойлаймын. Бір ғазай барын кер атты.
Сәменбек, бүгінгі тікелей эфирдің шымылдығын ашқан елік айға қошеметтеріңіз. Я, менімше, өте сәтті орындау болды, елік ай. Қалай, көңіл кең жақсы ма? Өте кең. Олай болса, әрі қарай біз тәлімгерлерімізге сөзгезегін берейік. Дастан, қалай, сізге ұнады ма? Біріншіден, құрметті көрермен, көгілдір экран алдында, қауыз жердегі отырған көрермен барлықтарыңызға қайырлы кеш! Айналайын, Илигай, дауысыңнан сенің, шыңдалған дауысыңнан сенің. Шыныменде ең алғашқы боп орындау, ол әр кезде бір қобалжуды артығымен тудыратын сәт. Сондықтан да еш қобалжыма, еш уамындама. Сенің алтын дауысыңды өзің айтпақшы, бүкіл Қазақстан қазір естіп отыр. Сондықтан да шырқа, тек шырқа, самғай бер. Өте әдемі орындау болды, ешбір пәк дауысың тап-таза. Бәріміздің жүрегімізге жетті. Рахмет алтын. Рахмет, Дастан. Жанар, жұлдызыңа қандай пікір айтасың? Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бүгінгі керемет кешті менің тобым бастап жатыр. Әдемі бастаған сияқты, я. Дастан айтып кеткендей, әрине, бірінші боп шығу өте-өте қиын. Әсіресе, Елігай менің тобымдағы ең кішкентай. Жасы не бары? Онда. Я, Елігай, сондықтан да нағыз сәрті сияқты осы сынақтан өттің, керемет біздің кешімізді ашып бердің. Жалпы енді Елігайдың өзіне тән бір ән айту мәнер бар, я? Тек қарапайым мәнер ғана емес, бір қандай әнді айтсын, айтпасын, бір сондай көрерменді елітіп алатындай, өзіне қаратып алатындай, сондай бір таланты бар, иә? Жалпы жекпе-жек кезеңінде Елігайдың эстрадалық әнді қаншалықты керемет айтып шыққанын, иә, естідіңіздер. Ал бүгін домбырасы сазын сол ансамбльдің сүйемелдеуімен дәстүрлі әнді осылай бізге керемет шырқап берді. Жалпы Елігай, сен өзің айтпақшы, сенің дауысың алтын, сенің орның сахнада, тағы да саған соны айтам. Тек осы биіктен құлама, саған сәттілік тілеймін. Мен саған бес деген баға қояр едім. Рахмет, Жанар.